Армысыздар, ардақтағай неферде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шахтинск қаласында жаяу жүргіншіні қағып кеткен көлік жүргізушісі әлеуметтік желілер арқылы табылды. Сәкен Сейфуллин атындағы қазақ драма театры 85 жылдығын атап өтті. Өнер ордасының мерейтойына елімізге белгілі театр қайраткерлері мен облыс басшылығы да келіп қатысты. Қарағанды облыстық бейнелеу өнері музейінде Кәріпбек Күйіковтің жеке көрмесі ашылды. Суретшінің тісімен немесе аяқтарының башпайының көмегімен салған суреттері полигонның қасіретін көз алдына келеді. Шахтинск қаласында жаяу жүргіншіні қағып кеткен көлік жүргізушісі әлеуметтік желілер арқылы табылды. Мерседес маркалы көліктің иесі кінәсін толықтай мойындады. Бейне бақылау камераларына түсіп қалған мына көлік жүргізушісін құрықтауға бірнеше сағат кетіпті. Өйткені бейне жазбада көліктің маркасы анық байқалғанымен мемлекеттік тіркеу нөмірі лайдан көрінбейді. Қатты жылдамдықпен жаяу жүргіншілер жолында адамды соғып кеткен 22 жастағы Шахтинск қаласының тұрғыны екен. Кінәсін мойындаған күдікті тергеу абақтысына қамалды. Соққыдан жамбас сүйегі мен мұрны сынған әйел болса ауруханада жатыр. Ал ішкі істер департаментінің өкілдері бейне жазбаны интернет желісінен таратқан куәгерлердің әрекетіне дән риза. Сөздерінше тұрғындар полиция бөліміне оқиғаның видеосымен бірге бірнеше суреттерді де жіберген. Ішкі істер департаментінің қызметкері әлеуметтік желі қолданушыларға ризашылығын білдіріп алғыс айтады. Өйткені бұл оқиға жол көлік оқиғасы болғаннан кейін жүргізуші адамды қағып оқиға орнынан ізін суытқан. Полиция қызметкерлерімен іздеу жарияланған кезде бұл әлеуметтік желі қолданушылар осы жол көлік оқиғасын көрген адамдар полицияға хабарласып, соның арқасында күдікті азамат ұсталды. Сәкен Сейфуллин атындағы қазақ драма театры 1932 жылы ашылған. Кеше Қара шаңырақтың 85 жылдық мерейтойы аталып өтілді. Өнер ордасының мерейтойына елімізге белгілі театр қайраткерлері мен облыс басшылығы да келіп қатысты. Шара аясында актерлер сахналанған қойылым қойылып, көпшілікке әдемі кеш сыйлады. Осынау мәдениет ошағы облыс театрларының арасында мемлекеттік сыйлықты иеленген жалғыз өнер ордасы екен. Сексен бес жылдық тарихы бар мәдениет ордасы 1934 жылы Қарағанды қазақ жұмысшы жастарының театры аталады. 1936 жылы қарағандылық әртістер Мәскеуде өткен қазақ өнері мен мәдениетінің 10 күндігіне де қатысады. Бұл ұжымның арасынан Мүлік Сүртібаев, Жәмиля Шашкина, Әнуар Молдабеков сияқты бірнеше мәдениет қайраткері шыққан. Ал 1964 жылы облыстық театрға Сәкен Сейфуллиннің аты берілген. Облыс әкімінде осынау ұжымның өңірдің мәдениетіне қосқан үлкен үлесін атап өтті. Ұлттық рухтың ұлы дүбірі осы театрдан басталады деген сөзбен келді. Бүгін біз Қарағандының мәдениетімен, Қарағандының өнерімен мақтанамыз. Бірақ Қарағандының өнерін, Қарағандының мәдениетін айтқанда бірінші біздің ойымызға, есіне әркімнің осы Сәкен театры келіп түседі. Өйткені бұл қара шаңырақ біздің өнеріміз. Сондықтан да біз осы қара шаңырағымызды осылай шайқалтпай, төкпей, жықпай ұстап отырған, мен бүгінгі күнде залда отырған өнер ұжымы сіздерге үлкен рахметімді айтамын. Сәкен Сейфуллин атындағы театр 1980 жылдары Қазақстанның мемлекеттік сыйлығы мен Халықтар достығы орденімен марапатталды. 1990 жылдан бері алыс жақын шетелдерде өткен фестивальдердің жүлделерін иеленуде. Өнер ұжымын мерейтоймен құттықтауға Қызылордадан да театр актерлары келіпті. Олар да қарағандылық артистерді жоғары бағалады. Сәкен Сейфуллин атындағы театрдың туған күні құтты болсын. Біз өнердің қуанышы. Бізді табыстырған театр. Ғабит Мүсіреп айтпақшы, театр деген қас сұлудың көз жасындай, тамшысындай деп. Сонда ұлы өнерге кір түсірмей еңбегі тек, халқымыз со біздің еңбегімізге риза болсын. Той қаласын ағайын. Театр сыншысы Әшірбек Сығай табыс тасқындарына бастары айналмаған ұжым ертеңгі күндерге есесін жібермейттеп, қарағандылық әртістерді ерекше құрметтеген. Сәкен Сейфуллин атындағы драма театры елімізбен жерімізді қорғап, біздің мемлекет болып қалыптасуымызға үлкен үлес қосқан тұлғаларға арнап биылғы жылы бірнеше спектакльдер қойды. Әлі де көрермендерге жақсы спектакльдерді ұсынуға тырысамыз, дейді театр директоры Бекболат Сансызбаев. Биылғы 350 жылға қойылған Қазбек биді білесіздер, оның алдында Әли ханға осындай азаматтарымыздың бүгінгі күнде соғыс ерлердің еңбегін
паш ету, жастарға көрсетуде театрдың алдына қойған мақсаты да істеп атқанды. Сіз де жаңалық ата-бабамыздың арманын орындау, халықтың жүрегіне жол табу, үлкен-үлкен қойылымдар менен тарихымызды ашып, сол кісілерге бүткіл сондай үлкен бабаларымыздың еңбегімен таныстыру. Есмухан Обаев, Қазақстанның халық әртісі, театр өнерінің профессоры, 1966 жылдары осынау ұжымда режиссер болып еңбек еткен. Профессордың пікірінше, бұл аймақта 5 театр болғандықтан Қарағандыны өнер ордасы деп айтуға болады. Осы театр салғанда да мен мәдениет министрінде, министрдің екінші министрі, осының проектісін өткізу үшін қаншама қиын жағдайлар болды. Осының орнында филармония тұрды, тақтайдан жасалған памятник әріктеп тұр, оны сындыруға болмайды. Соның өзі, оның бұның ашылуында қандай дүние болды. Қазаны бітпей қалған недостроенный архитектурасынан талай дүниелер тұр. Мерейтой иелерін алыс жақыннан келген мәдениет өнер тарландары, шенеуніктер, парламент депутаттары да құттықтады. Жерлесіміз парламент депутаты Нұрлан Дулатбеков театр ұжымына Қазақстан Республикасы Сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаевтың атынан алғыс хат тапсырды. Мерекелік шара театр ұжымы дайындаған қойылыммен жалғасты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәстүрге айналған облыстық үкіметтік емес ұйымдар конференциясы рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру шеңберінде өтті. Форумда мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты әрі қарай дамыту, адам құқықтары және әлеуметтік қызмет көрсету және ондағы жекеменшік мекемелердің үлес салмағы сияқты келелі мәселелер талқыланды. Аталмыш шараға аудан қалалардағы үкіметтік емес ұйымдар, облыстық басқармалар мен департамент басшылары, әкімдердің орынбасарлары, жергілікті жерлердегі ішкі саясат бөлімдерінің жетекшілері мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Үкіметтік емес ұйым осы уақытта билік пен халық арасындағы байланыс қызметін атқаратын көпшіліктің талап тілектерін жоғарыға жеткізе алатын іргелі секторға айналды. Осыған орай аталмыш ұйым тарапынан атқарылып жатқан және атқарылуы тиіс мәселелер жетерлік. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші ұсынылған проблеманы қарау, шешу мақсатында мәжіліс депутаты Павел Олегович келіп конференцияға қатысты. Здесь состоится интересный разговор. Бүгін қызықты әңгіме болатынына сенімдімін. Осы жерге парламент мәжілісінен мені жіберіп отыр. Қандай мәселелер бар екенін, ойларын білуге, үкіметтік емес ұйымдарды қазір не нәрсе қызықтыратынын, олардың қоғамға деген қызығушылықтары қандай, нақты заң жобасында қандай мәселелер бар, қандай мүмкіндіктер бар, осы тараптан білуге келдім. Үкіметтік емес ұйымдардың қандай да бір бағдарламасы біздің елдің президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүргізіп отырған сарабдал саясатына одан да көбірек үлес қосуы мүмкін. Сондай ақ дәстүр бойынша облыстық жылдың таңдаулы үкіметтік емес ұйымы конкурсы ұйымдастырылып тұрады. Биыл әлеуметтік жобаға 25 бағдарлама қатысқан екен. Соның 19-ы іріктеліп, көрме жәрмеңкеде көрсетілді. Өз кезегінде бұл аталмыш жоба қатысушылардың шеңберін елеулі кеңейтуге және өңірлердегі үкіметтік емес ұйым жұмысымен барынша толық танысуға мүмкіндік береді. Конференция шеңберінде қатысушыларға Қарағанды облысы әкімінің алғыс хаттары мен сертификаттар табысталды. Әлеуметтік жобалардың көрме жәрмеңкесіне 25 жоба қатысты. Ол енді бір айтып кететін нәрсе, енді осы фестивальдің алдында мынау Балқаш, Теміртау, Жезқазған, Қарағанды қалаларында өңірлік аумақтық сессиялар өтті. Оған жаңағы сол аумақтардың қасында орналасқан аудандар, жаңа қалалар қатысты. Сол жерде жаңағы әлеуметтік жобалар қарастырылып, талданып, анықталып, енді солардың ең жақсы дегендері осы мынау көрме жәрмеңкеге қатысып отыр. Солардың ішінен жаңағы ең таңдаулы үкіметтік емес ұйымда мынау қазылар алқасының шешімімен анықталады. 14-ші азаматтық форум дәстүрлі. Биылғы жылы өткізіліп тұрған облыстық конференцияның алға қойған мақсаты ел экономикасы мен Қазақстан халқының қоғамдық санасын жаңғырту, сондай қабылданған стратегиялық бағдарламаларын іске асыруға қолқабыс ететін міндеттерді шешу болып табылады. Айжырқын Сейсен, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал жана Майкодық мәдениет сарайында көпшілікке әліппейдің жана нұсқасы таныстырылды. Шарана қалалық мәдени және тілдерді дамыту бөлімі ұйымдастырды. Онда Нұр Отан партиясының өкілдері, кітапханашылар мен өнер саласының қызметкерлері қатысты. Қазанның 26-сында елбасы латын графикасына көшуге қол қойды. Содан бері ел ішінде ұсынылған жаңа нұсқа қызу талқыланып жатыр. Кейбір адамдар әліпбидің белгілі тұстарын өзгерту керек десе, тіптен жаңа нұсқаны қабылдауға қарсы шығып жатқандар да бар. Сондықтан қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі көпшілікке латын әліпбиінің пайдалы тұстарын түсіндірді. Латын әліпбиінің ежелгі тарихы алдымен сөз болады. Және де елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы 2006 жылғы, 2012 жылғы жолдауларында осы латын әліпбиі туралы айтылған сөздері не баса насара аудартылып, осы жолдау бойынша жалпы латын әліпбидің артықшылық тұстарымен қоса, соған сол бойынша және де осы тыңдармандарының өздерінің ойлары да ортаға салынып, сол бойынша талқылау жұмыстары жүргізіледі. Ал кейбір мамандардың айтуынша, кейінгі таныстырылған латын графикасымен жазуға болады. Бәлкім болашақта ғалымдар бұл әліпбидің артық кемін екшеп, жаңа нұсқаны ұсынуы да мүмкін. Сонымен қатар тәжірибе барысында осы алфавиттің де кемде-кетігі көрінеді. Сондықтан еш алаңдаудың қажеті жоқ. Уақыт өте келе жазуға, оқуға қолайлы, көпшілікке икемді жеңіл әліпбидің қалыптасатыны кәміл дейді. Әрине, ол тәжірибе барысында мен қазір нақты осы әліпби сақталып қалады деген ойда емеспіз бір жағынан. Өйткені жазылу барысында біраз кемшіліктерді де байқауы мүмкін ғалымдарымыз, лингвистер, тіл мамандары байқауы мүмкін сондай кемшіліктерді. Ол әлі де түзеледі деген ойдамыз. Ел арасында қызу талқыланған әліпби 2025 жылға дейін толық қолданысқа енгізілу қажет. Оған дейін ғалымдар мен билік органдары да халыққа тиімді әліппиді дайындап үлгереді деген үміттеміз дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарыф, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандының үздік және дарынды оқушылары көшбасшы жолымен саяхатқа аттанды. Екі күн бойы 75 оқушы арнайы дайындалған жоспар бойынша елорданы аралайтын болады. Экскурсияның алғашқы легі 30 қазаннан бастау алып, 4 қарашаға дейін жалғасын табады. Оқушылар мектептеріне оралғаннан кейін саяхаттан алған әсерлерімен бөлісіп, эссе жазады. Ең үздік жұмыс авторы бағалы сыйлықтармен марапатталады. Таңнан ерте тұрған мектеп оқушылары өздерінің поездын асыға күтуде. Тіпті күн шығып үлгермесе де балалардың көңіл күйі көтеріңкі. Себебі жасөспірімдер елбасы жолымен танысу мақсатында елордаға турға аттанады. Саяхатқа жолдама алғандардың бірі дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп оқушысы Мағжан Асқар. Биыл 8-ші сыныпқа көшкен оқушы бұл сапардан барынша көп ақпарат алып, ой толғау жазбақшы. Бұл қазіргі жасөспірім ұрпақтың тіл байлығын арттырып, эссе жазу шеберлігін дамыту. Мектеп оқушылары елордадағы экскурсияны еліміздің тұңғыш президенті, елбасының мұражайынан бастап, кітапхана бейбітшілік пен келісім сарайы Астана бәйтерек монументімен жалғастырып, Назарбаев университетімен аяқтайды. Жасөспірімдер көптеген тарихи деректермен танысады. Аталмыш шара Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасының қоры мен Қазақ туризм ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының қолдауымен ұйымдастырылды. Мұндай шаралардың мектеп оқушылары үшін берері мол, дейді ұйымдастырушылар. Балаларда патриоттық сезімді оятуға, елбасының жүріп өткен жолымен танысуға әртүрлі іс-шаралар ұйымдастырылады осы екі күнде. Балалар келгесінен эссе жазады, эссенің жеңімпаздары марапатталады. Көшбасшы жол атты тур 4 қарашаға дейін жалғасатын болады. Тек Қарағанды ғана емес, еліміздің 6 өңірінен іріктелген 13-17 жас аралығындағы 480 оқушы экскурсияға қатысады. Жасөспірімдердің бір бөлігі елордамыз Астана қаласына барса, бір бөлігі Алматыға аттанады. Аяжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық бейнелеу өнері музейінде Кәріпбек Күйіковтің жеке көрмесі ашылды. Кәріпбек Күйіков Семей ядролық полигон орналасқан жерден 100 шақырымда жердегі Қарқаралы ауданына қарасты Егіндібұлақ ауылында 1968 жылы туған.
ол полигонның ашы зардабын көрген жандардың бірі. Туғанынан қолы жоқ болса да, ол еш мойымай Семей полигонның жабылуына ат салысты. Кәрпек Күйкіфтің ядырлық қаруға төзуге болмайтынын Қазақстанға ғана емес бүкіл әлемге дәлелдеп жүрген қайсарлығы көпшілікке белгілі. Оның тісімен немесе аяқтарының башпайымының көмегімен салған суреттері полигонның барлық қасіретін көз алдына келеді. Семей ядролық полигоны 26 жыл бұрын жабылғанымен көптеген жерлестеріміздің жадында мәңгі сақталды. Олардың бірі Кәрпек Күйіков. Баршаға қылғалам шебер ретінде танылған суретші тағдыр тауқыметіне шыраса да мойымайды. Керісінше жастарға күш-жігер беруге тырысып, өзінің өнер туындыларымен шығармашылығымен бөлісуде. Кәрпек Күйіковтың жаңа туындыларының бірі автопортрет деп аталады. Бұл суретте күз мезгілі бейнеленген. Кешкі уақытта бесікте жатқан қолы жоқ бала автордың өмірінен сыр шерткендей. Суретші көзбен көргенін қылғалам көмегімен жеткізеді. Автор екі қолы жоқ болғандықтан қылғаламды аузына тістеп сурет салады. Я хотел бы сегодня сказать, что бүгінгі шығармашылық кешім осы Қарағанды төрінде орын алғанына қуаныштымын. Бұл тұста өзімді мақтан етемін. Осыдан 25 жыл бұрынғы уақытты есіме алсам, өзімнің алғашқы көрмем есіме орала береді. Мұнда әрине менің барлық туындыларым емес, тек бір бөлігі ғана. Мен әр жұмысыма жанымды саламын. Жүрегімдегі жанайқайды сурет арқылы жеткіземін десе де болады. Кәрпек Күйіковтың жеке шығармашылығынан бүгінгі көрмеде 62 туынды көрермен назарына ұсынылды. Өткен күннің жаңғырығы суретшінің жадында өшпес із қалдырды. Бірақ тағдырға мойымаған суретші қылғаламнан керемет дүниелер жарық көруде. Өткенге көз жүгіртер болсақ, Семей полигонынан 1,5 миллион адам зардап шеккен. Полигон аумағында жалпы 456 сынақ жүргізілген болатын. Музей қызметкерлері де өткен оқиға барша қазақстандықтарға ауыр тиетінін атап өтті. Графикамен қойылған туындылар қойылып отыр. Күнменің негізгі туындылардың тақырыбы әртүрлі. Бұның бір бөлімі өзінің туған жері Қарқаралы өңірін алса, сонымен қатар бір бөлімі әрине өзінің бастан кешірген, яғни тікелей Невада Семей қозғалысына, яғни біздегі полигон тақырыбына арналған. Бұл әрине өте ауыр тақырып. Қазіргі кезеңдегі экологиялық, яғни бүкіл әлемдік дағдарыс кезеңдегі мынау осы кезеңдегі нақты бір өте қажет. Бүгінде Америка, Жапония мен Еуропа галереяларында қылғалам шеберінің көптеген суреттері қойылған. Оның шығармашылығының басты тақырыбы негізінен адамзатқа қауіп төндіретін ядролық қарумен байланысты. Сондай-ақ Кәрпек Күйіков қандай істе болмасын өзіне қолдау танытып, көмек көрсетіп, қол ұшын созғандарға ерекше алғысын білдірді. Аяжан Ералықызы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.